Ассаламу алейкум, эфирде 1001 мақалдың майын тамызатын, 101 жұмбақтың сырын ашатын, асыл қазына интеллектуалды ойын-сауықтық бағыттағы телевикторина студияда жұмыс істейтін, әр қазақ баласының білімді болғанын қалайтын Дәулет Төлеутайұлы, және қазақ телевизиясының бағдарламалар тарихындағы алғашқы жасанды интеллект тележүргізуші, әріптесім асыл. Қайырлы күн. Алаш көсемі Ахмет Байтұрсынұлы сөздің ең ұлысы тарих деген екен. Атадан қалған көне сөздерді жаңғыртып, дәріптеуді мақсат еткен білім алаңына қош келдіңіздер. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев бүгінгі күнді түсініп түйсіну үшін де болашақтың дидарын көзге елестету үшін де кешегі кезеңге көз жіберуіміз керек демекші, өз елінің тарихын жақсы біліп қоймай, өзге елдердің жүріп өткен жолын білу артық етпейді. Бұл жетістікке жеткен елдердің тиімді тұстары мен жақсы әдеттерін бойға сіңіруге деген пайдасы зор деп ойлаймын. Сөз маржанын сараптап, ата-бабадан қалған дәстүрді насихаттап жүрген асыл қазына бағдарламасының көрермендері де ғылым, мәдениет, тарих саласындағы білімдерін тереңдетіп, пайдалы ақпарат алып жүр деп ойлаймын. Дұрыс айтасын асыл, ал біздің бүгінгі қатысушыларымыз ата-бабамыз жүріп өткен тарихты зерттеп, оны ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп, ұлт санасына сіңдіріп жүрген мамандар, яғни тарихшылар. Қош келдіңіздер. Асыл, бүгінгі ойыншыларымызды да таныстырып өтсең. Қажымұрат Төлегенұлы, Бозоқ музей қорығының бас инспекторы. Тауға шығып, саяхаттағанды жақсы көреді. Қажымұрат, ойынға қош келдіңіз. Енді Нұрсұлтан қаласының айналасында тау жоқ. Сіз қай тауға шығып жүрсіз? Осы уақытқа дейін қай тауларға саяхаттадыңыз? Армысыздар, құрметті көрермендер, құрметті әріптестер. Мен жалпы алматылықпын. Сондықтан Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде оқып жүрген кезде ар жағында тау тұрады. Алатау. Алатау. Әрдайым тауға қарайсың, әсем көркін көресің. Солықтан бір уақыт жаңағы Алматының ауасынан демалу үшін екі апта сайын бір тауға шығып тұрамын. Жанымда әріптестерім болады, кейде өзім жаңғыз шығамын. Сол уақыттарда жаңағы үш ағайынды, құм, бел, сол сияқты шыңдарды бағындыру мақсат емес. Ең бастысы биік шыңның ең басына шығып шай ішу. Бұл өте керемет. Барлығы алақаныңда тұрғандай болады. Терең ойларға кетесің, алысты болжайсың, мақсаттарыңды анықтайсың. Бұл өте бір мен үшін маңызды сәт болған. Ал өзіңіз армандайтын қандай шың бар? Шыққыңыз келетін, бағындырғыңыз келетін? Мен сол кезде Алматы маңайында, Алматының жанында ең биік 5000 метр биіктікте талғар шыңы болды. Иә. Талғар шыңына әлі шығып үлгермедім. Бұйыртсана осы күз айларында, әсіресе қыркүйек айы бұл тауға шығудың кезеңі, немесе 8-ші ай. Осы айларда бұйыртса алдағы уақыттарда бару жоспарда бар негізі. Биік шыңдарды бағындыра беріңіз, бірақ негізгі бүгінгі ойынға келудегі мақсатыңыз асыл қазына шынын бағындыру деп өзім есептеймін. Асыл, екінші ойыншымыз кім болды? Қасқырбек Күзембай, мектеп директорының орынбасары. Кітап оқығанды, футбол, волейбол, шахмат ойнағанды ұнатады. Ой, бәрекелді. Қасқырбек мырза, енді ең бірінші сұрақты қойғым келіп тұр, атыңызды кім қойды? Қандай себеп бар ма? Бір Қасқырбек деген бір ерекше ат. Армысыздар, қадірлі көрермендер, менің есімді қойған әкем Махмұтов Күзембай деген кісі. Ол кісі мен туғанда, мен туып жатқан кезде түс көрген екен. Түсінде ағаш үйдің ішіне кәдімгі қасқырдың күшігі кіріп кеткен екен. Содан ырымдап уже түсті көріп болған кезде уже мен босанған екенмін да. Содан бастап осы қасқырдай қатал және қасқырдай жаңағыдай ақылды, аңның ішіндегі ақылсызы осы қасқыр болады және ешқандай зоопаркте жаңағыдай көнбейтін жалғыз аң осы қасқыр. Сондықтан оның көптеген қырлары бар. Көптеген қырлары сіздің бойыңызда бар ма? Менің бойымда барлық қыры бар деп айта алмаймын, бірақ енді біршама қырлар бар. Бәрекелді, біздің ойынға арнайы Қызылордадан келіп отыр екен, солай ма? Иә, мен Қызылорда облысы Арал ауданы, Арал ауданындағы Айдындаралдағы Сексеуіл деген 9 жолдың торабынан келіп отырмын. Сол жерде нөмірі 177-ші орта мектепте жұмыс жасаймын. Мектеп директорының оқушы жөнінде орынбасарым, бір жағынан мамандығым тарихшы.
Бәрекелді міне, құрметті көрермендер, көріңіздер ғой. Нұрсұлтан қаласына Сонау, Қызылорда, оның өзінде Арал ауданы, Сексеуіл кентінен келіп отырсыз, е? Бәленбай мың шақырым жолды артқа тастап, міне, білім бәйгесіне келіп отыр, сондықтан тек қана сәттілік, енді қасқырдай бір айбынды ойын көрсетіңіз деп айтқым келеді. Асыл үшінші ойыншымыз кім болды? Нұрлыбек Елкей, оқытушы, әуелетіп ән салады. Мәссаған. Қасқырбек болды, Нұрлыбек болды, е? Сіздің атыңызды кім қойды? Саламатсыздар ма, құрметті телекөрермендер және барлық қатысушылар. Енді жалпы Нұрлыбек деп өзім енді атам қойған ғой. Жалпы енді нұрлы, жаңағы шуақты деген секілді енді адам көңіл күйіне байланысты айтылатын бір жаңағы қазақ тіліндегі теңеулер секілді. Және де енді бек енді тарихи бір жаңағы сөз деп түсінік, жаңағы ұғым деп білеміз енді. Ән салат деп айтып қалды Асыл. Бір енді бағдарламамызды, ойынымызды бастамас бұрын бір әлеулетіп ән айтып берсеңіз. Енді өнерліге өріскен демекші, мынау жеті өнерде аз, сондықтан енді кеше ғана өткен ұлы ақын Абай атамыздың 175 жылдығына байланысты Абайдың әндерінен ән салып беруге болады. Мархабат. Желсіз түнде жарығай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдан мана терен сай, тасыған өзен күрілдеп, ауылдан мана терен сай, тасыған өзен күрілдеп. Ой, бәрекелді Нұрлыбек. Бағдарламамызда қатысушылардан бөлек тұрақты сарапшымыз да барын айтып өтейін. Жоғары санатты мұғалім, әдіскер, филолог, лингвист Төлеу Аймағанбетова ханым отыр. Қатысушыларға айтарыңыз болса, Төлеу ханым. Бүгінгі ойынға қатысушы тарихшыларға тек қана сәттілік тілеймін. Сіздер тек қана бүгінгі ойында емес, бүкіл Қазақстанның аумағында, бүкіл өсіп келе жатқан жас ұрпақтың алдында сіздердің міндеттеріңіз зор. Халыққа, өсіп келе жатқан жас буынға отанының тарихын жете таныстыру. Сондықтан сәттілік. Ал енді сайысымыз туралы ақпарат беріп өтейін сіздерге. Білім бәйгесі 4 кезеңнен тұрады. Мұнда қатысушы әр саланың сан түрлі сұрақтарына жауап береді. Сұрақтарды экраннан оқи аласыздар, ал әр үстелде жауап беріп таңдау жасау үшін батырма орнатылған. Дұрыс жауапты білген бойда ойыншылар соны басу керек. Алғашқы 3 кезеңнен сүрінбей өткен ойыншы 4-ші кезеңде ақтық мәреде бақсынайды. Ақтық мәреде мен үшеулеріңіздің тек біреуімен ғана қаламын. Асыл қазынаның ішінде жасырылған затты табуларыңыз керек болады. Олай болса, ойынымызды бастайық. Бірінші кезең кім ұшқыр деп аталады. Алғашқы кезеңнің ережелерін еске салып өтейін, қазір экранда әріптердің араласқан жиынтығы көрсетіледі. Ал біздің жүйріктеріміз осы әріптерден белгілі бір сөз табады. Ең бірінші болып тапқырлық танытқан ойыншыға бір ұпай беріледі. Әрі қарай үш ойыншы сол сөзге қатысты мақал немесе мәтел еске түсіру қажет. Бірінші болып жауап беру үшін батырманы да басуды ұмытпаңыздар. Ескерте кетейін, ойыншының әр қайсына мақал мәтел санына сәйкес ұпай беріледі. Бірақ олар бір-бірін қайталамайды. Мауы тиіс, ойлану уақыты 1 минут. Мен жасырған әріптерден алғашқы болып сөз құраған ойыншы мақал мәтелді де алғашқы болып айтуға мүмкіндік алады. Әрі қарай ойыншылар орналасу реті бойынша жауаптарын айтады. Ендеше сәттілік. Сонымен алғашқы ұпай кімге бұйырар екен? Асыл, маған экранға әріптерді көрсетсең. Осы жолы Асыл бірнеше әріп шығарып тұр, яғни дәл осы әріптер пайдаланылу керек. Бізде бірінші болып басқан Қасқырбек мырза қандай сөз болуы мүмкін бұл жерде? Қонақ жай деген сөз. Қонақ жай деп ойлайсыз, ал Асыл дұрыс жауапты көрсетейік. Қонақ жай
дұрыс. Қасқырбек мырза, сізде бір ұпай. Енді сіздерге бір минут уақыт беріледі. Осы қонақ, енді қонақпен бірге мейман деген сөздер синонимдес боп келеді. Сондай сөздері бар мақал, мәтелдер жазуларыңыз керек. Әрбір мақал сіздерге бір ұпай алып келеді. Бірақ бір-бірлеріңіздің мақалдарыңызды қайталамау керек сіздер. Сіздер жазғанша мен Төлеу ханымға сұрақ қойғым келіп отыр. Енді қонақжай, мен мейман деп қалдым. Басқа да тағы қандай синонимдес сөздері бар? Енді қонақ пен мейман екі синонимдес сөз. Одан кейін біздің қазақта мысалы қонақ келеді бүгін. Үйде жинаңдар деп мамалар айтып жатады ғой балаларына. Сол қонақ деген сөзді кейде кісі деп ауыстырамыз. Кісі. Үйге кісі келеді деп. Білдіңіздер ме? Сондықтан кісі деген сөзді де мақалдарға қосуға мен рұқсат берем. Мақалдарыңыз не ғұрлым көп болса, соғұрлым ұпайларыңыз да көп болады. Мақалды кезек-кезек рет-ретімен бір-бірлеп қана айтамыз. Соны да ескерейік. Уақыт, Қасқырбек мырза. Сізден бастайық. Бір ғана мақал. Жақсы қонақ келсе құт, жаман қонақ келсе жұт. Жақсы қонақ келсе құт, жаманы келсе жұт. Дұрыс. Қабылдаймыз. Бір ұпай сізде. Қажымұрат. Қонақ келсе пышағынды қайра. Қонақ келсе пышағынды қайра. Қонақ келсе пышағынды қайра. Дұрыс, бұл да бір қонақжайлықтың көрінісі. Өйткені қонақ келсе біздің қазағымыз малын сойып, ет турайым деп пышағын сайлай бастайды. Дұрыс, бір ұпай сізде. Нұрлыбек. Құтты қонақ келсе қой егіз табар. Тамаша. Бір ұпай. Қасқырбек. Жаман үйді қонағы билейді. Жаман үйдің қонағы билейді. Дұрыс айтасыз. Дұрыс, бір ұпай сізде. Қабылданады. Қажымұрат. Сіздің мақалыңыз айтып қоймады ма? Мейманның орны немесе қонақтың орны түрде. Дұрыс, қабылданады. Бір ұпай сізде. Тек қана мақал емес, ол қағида. Қазақ қонағын өмірінде де босағада ұстамаған. Қонақтың орны түрде. Дұрыс. Нұрлыбек. Жомарттың қолын жоқ байлар деген секілді. Келе ма? Жомарттың қолын жоқ байлар. Енді байлар. Қонақ кісі. Енді бұл да қонақ жайлылығымызға қатысты, иә. Жақындауға болады, иә, жақындатуға. Қабылдауға болады, қабылдайық. Ал Нұрлыбекте бізде екі ұпай болды. Қасқырбек? Адамның кісілігі ісінен көрінеді. Адамның кісілігі ісінен көрінеді, қабылданбайды. Өйткені бұл жердегі тағы да тақырып ауытқып тұр. Сіздер тарихқа тереңдеп кеткенсіздер ғой. Иә. Yeah. Мына мақал тысқары қалған, а? Олар екеуі қатар жүріп отыру керек. Жақсы қонақ кеткен жерде түк қалар. Жоқ, қабылданбайды. Ондай мақалды мүлдем естіген емеспін. Жаман қонаққа байланысты бір мақал бар. Уақыт та қысып жатыр. Осы жерден тоқтатамыз сіздің айналымды. Ары қарай біз Қажымұрат және Нұрлыбекпен жалғастырамыз. Қажымұрат. Қонақ Құдайдың немесе Алланың жіберген аманаты. Этнографиялық кішке. Этнографиялық тұрғыдан келсек, жақсы қабылданады. Бір ұпай сізде, Нұрлыбек. Адам өмірге қонақ. Адам өмірге қонақ. Бұл енді философиялық толғау ғой. Енді бізде енді тарих саласында жүргеннен кейін осындай сөздерді көп айтамыз да. Жақсы, келесі. Жақсы, енді. Есіме түспей қойды. Жақсы. Қажымұрат. Дастарханы кеңнің пейілі кең. Дастарханы кеңнің пейілі кең. Дастарханы кеңнің пейілі кең. Енді мына қонақжайлыққа айналдырып, үйірілдіріп алып келдіңіз. Негізі мен болсам, бұл сіздің жаныңыздан шығармашылығыңыз өзіңіздің. Ал мен болсам пейілі кеңнің дастарханы кең деп қайырар едім. Сіздің еңбегіңізді елеп қабылдап бір ұпай берейік. Дастархан түбі береке деген. Дастархан түбі үсті береке. Енді мына біздің қонақ жайлығымыз мына
дастарханның несіне көрінеді. Я берекелі. Онда екі мақал. Сондықтан мен қабылдайын осыны. Ой, бұл Төлеуханым бүкіл мақалды қабылдап жатыр ғой өз. 5 ұпай. Олай болса, бірінші айналымды қорытындылаймыз. Бізде көш бастап тұрған Қажымұратта 5 ұпай, Қасқырбекте 3 ұпай, Нұрлыбекте 2 ұпай. Міне, бірінші кезеңді қорытындылап, екінші кезеңге де келіп жеттік. Қатысушыларға екінші кезеңнің тапсырмасын түсіндіріп өтейін. Алғашқы айналымның жеңімпазы экранда көрсетілген ұяшықтың біреуін таңдайды. Ал қателескен жағдайда басқа қатысушылар батырманы бірінші басу арқылы жауап бере алады. Әрі қарай ұяшықтарды таңдау кезегі орналасу ретіне байланысты. Ал егер ойыншылардан жауап болмаса, сарапшымызда өз жауап нұсқасын айтады. Сонымен қатар, екінші кезеңде Асыл бізге 6 ұяшықты көрсетеді. Міне, Асыл, екінші айналымға өтейік. Ол бізде білгірлер айналым. Қатысушыларға екінші кезеңнің тапсырмасын түсіндіріп өтейін. Алғашқы айналымның жеңімпазы экранда көрсетілген ұяшықтың біреуін таңдайды. Ал қателескен жағдайда басқа қатысушылар батырманы бірінші басу арқылы жауап бере алады. Әрі қарай ұяшықтарды таңдау кезегі орналасу ретіне байланысты. Ал егер ойыншылардан жауап болмаса, сарапшымызда өз жауап нұсқасын айтады. Сонымен қатар, екінші кезеңде Асыл бізге 6 ұяшықты көрсетеді. Міне, бүгінгі ойында 101 жұмбақ, кино және әуен, тұрақты сөз тіркестері, ғылым айдыны, көне сөздер көмбесі, және де жаңа ұяшық тәуелсіздік тұғырым деп аталатын. Міне, жаңадан сұрақтарды Асыл енгізіп қойыпты. 101 жұмбақты ат айтып тұрғандай сіздерге жұмбақ жасырылады. Ешқандай оның жауап нұсқасы берілмейді. Ғылым айдынында ғылымға қатысты тек қана қазақтың мақал мәтелдері емес. Бұл жерде медицина, физика, химия, кез келген ғылым саласында сұрақ келеді. Бірақ жауап нұсқалары бар. Кино және әуенде де жауап нұсқалары бар. Ол жерде отандық немесе шетелдік фильмдерден үзінді болмаса киноның режиссерін көп жағдайда сұрап жатамыз. Көне сөздер көмбесінде бір ғана сөз беріледі. Оның қандай мағынасы, не екенін табуларыңыз керек. Тұрақты сөз тіркестер енді аты айтып тұрғандай, сөз тіркестің мәнін ашасыздар, ешқандай жауап нұсқасы болмайды. Ал енді тәуелсіздік тұғырым ұяшығында биыл білесіздер, тәуелсіздіктің 30 жылдығы, осы 30 жылда жеткен жетістігімізге байланысты да сауалдар келеді. Ол жерде жауап нұсқалары бар екенін ескерткім келеді. Асыл, енді міне, көрдіңіздер ғой, 6 ұяшықты ұсынды. Бізде ұяшықты бірінші таңдайтын Қажымұрат Төлегенұлы, көне сөздер көмбесі. Қажымұрат Төлегенұлы, көне сөздер көмбесі. Нымша. Нымша сөзінің мағынасын айтуларыңыз керек. Қажымұрат білмей қалған жағдайда мен қарсыластар дегеннен кейін барып, сіздер батырманы басу арқылы жауап бере аласыздар. Уақыт беріле ме? Жоқ, бірден айтуыңыз керек. Нымша деген не болуы мүмкін? Әріптестерім айтсын. Қарсыластар, не дейсіздер? Нымша мүмкін салт дәстүрге қатысты, матаның түрі бола ма? Матаның түрі дейді. Қасқырбек, сіз не дейсіз? Менің ойымша, жан жануарларға байланысты, яғни оның ішінде мал шаруашылығына байланысты сөз бе деп ойлаптым. Менің ойымша бір тұрмыс тіршіліктегі құрал сияқты. Біз бұл айналымда сондай құралдардың бәрін сұраймыз, тұрмыс тіршіліктегі, нақтырақ айтсаңыз. Тіршіліктегі әсіресе жаңағы ыдыс-аяққа қатысты құрал. Ыдыс-аяқ деп ойлайсыз, иә. Төлеухан, не дейсіз? Сіздер тарихшыларсыздар ғой. Иә, бәріңізді оқып жүргенде жаңағы мұражайға барған шығарсыздар, немесе археологиялық жаңағы қазбаларға қатысқан шығарсыздар. Сонда сіздерге бұл кездеспеді ме? Немесе жаңағы айттыңыздар ғой, көп оқушы едік, көп оқимыз, этнографиядан да, жан жақтан да біздің хабарымыз мол деп. Мінекей, мен жан жағынан тұспалдап сіздерге сыбырлап айтып отырғандаймын. Нымша, тағы да бір рет жақсылап ойлап шығыңыздар. Ыдыстан аулақ. Мал шаруашылығынан аулақ. Аулақ, иә. Кәнекей,
киім-кешекке көшейікші, мүмкін сонда істеріңізге түсер. Матамен сол киім-кешекпен байланысы бар секілді. Енді киім-кешек атауының бәрі матадан тігілген. Нымша... Ал бізге сол матадан тігілген нақты киімнің атауы керек боп тұр. Или қыздардыға арналған киім сияқты. Бешпет сияқты ма соған ұқсас? Бұны кім айтып тұр, е? Қажы Мұрат. Біздің бүгін тарихшылардың дауысы сонда көмескі шығады да. Анау нені қазбалардың астынан шыққандай. Нымша, әйел азаматшаларымыз ал, сау келе үстіне кимешек деген секілді. Солардың қатарында тұратын бір киім-кешектің түрі секілді. Енді Төлеу ханым, біз негізі үшеуінен мен сұрап шықтым, е? Әр түрліні айтқаннан кейін, сіз көмек бергеннен кейін барып, бағыт-бағдарын өзгертіп жатыр. Десе де, енді дұрыс жауабын өзіңіз айту керек сияқты, сіз ешкімге пайды бермесек. Нымша деген қыз-келіншектердің кеудесіне киетін жеңіл кеудеше киім. Енді олында мүмкін матамен байланысы бар шығар. Манамен матаның бір түрі деді. Нақты жауап болу керек енді. Мойындайық, сіздер өздеріңіз мата дедіңіздер, ыдыс аяқ дедіңіздер, біреулеріңіз Қасқырбек мал шаруашылығынан іздеп жүр. Сондықтан да міне Нымша кеудеге киетін жеңсіз киім кеудеше. Қасқырбек мырза, таңдау еркі сізде. Қай ұяшық таңдаймыз? Менің таңдауым тұрақты сөз тіркестері. Тұрақты сөз тіркестері. Асылдың жасырған тіркесі мынадай. Жіліктің майлы басын ұстау. Иә? Жіліктің майлы басын ұстау деген тура мағынасында жіліктің майлы басын қазақта қонақтың ең құрметті адамына ұстатады. Бұл ауыспалы мағынада айтатын болсақ, көбінесе қазақ сөздері астарлап келеді. Жіліктің майлы басын қолында билігі бар, беделі бар, кісінің күні түсетін адамдарды айтамыз. Соны пайдалануын айтамыз. Билігі бар адам деп тұр. Қарсыластарымыз не дер екен? Басыңыз. Жіліктің, менің ойымша, жіліктің майлы басын ұстау деген. Сайлауда болсын, кез келген бір отыз, сондай бір соғыс жағдайында, немесе басқа жағдайларда болсын, соның нақты жаны жерін ұстап отырған адам, билігі бар адам. Нұрлыбек мырза, не дейсіз? Айтарыңыз бар ма? Енді жілікті майлы басын ұстау жаңағы жігіттер негізі дұрыс айтып отыр ма деп ойлаймын. Өйткені мен жаңағы сыйлы, құрметті кісілерге, меймандарға ұстатып, және де енді келесі бір мағынасы майлы дегенге қатысты. Мынау қазақ өзі шыны керек сөздің қадірін түсінген, сондықтан мүмкін жайлы, дәулетті болсын деген секілді, мағынада мүмкін арымдап ұстататын да болар. Төлеу ханым, не дейсіз? Мына осы сұрақтың жауабын тұспалдап ортада тұрған Қасқырбек айта бастады. Бірақ менің оған көңілім тола қойған жоқ. Әлі де болса тереңдетіп, нақтырақ айта түссекен деп отыр едім. Оның ойын жап жақсы, оның ішінде ана майлы деген сөзге шүйлігіп тұрып, дәулетті деп айтқандығынан мен ұпайды Нұрлыбекке бергім келіп отыр. Оның үсті бүгін теле жүргізушімізді Дәулет мырза. Ой, рахмет. Жауапқа назар аударайық. Ауыртпалықсыз жақсы өмір сүру. Енді жайлы негізгі, деп айтты. Негізгі мағынасы. Сондықтан бір ұпай сізде. Келесі біздің ойыншымыз Нұрлыбек кезегіреді сізде. Енді тәуелсіздіктің 30 жылдығы тұғырым. Тәуелсіздік тұғырым. Қазақстанда ең алғашқы өндірістік маңызы бар мұнай кен орны қай өңірде ашылған? Қашаған, Мақат, Доссор, Ембі. Мен Б нұсқасын таңдаймын. Ембі деп ойлайсыз. Жақсы. Ал қарсыластар не ойлайды екен? Доссор деп ойлаймын. Доссор деп ойлайсыз. Сіз? Мақат. Мақат. Яғни ойыншыларымыз үш түрлі жауап нұсқасын таңдады. Бірі Мақат, бірі Ембі деді, және де Доссор нұсқасы. Асыл көрсетсін дұрыс жауапты.
Доссор Қасқырбек Мырза, бір ұпай сізде. Атырау өңірін алғашқы зерттеушілердің бірі Николай Сверцов 1860 жылы Горни журналына қазіргі Доссор маңы туралы есебін жариялайды. Онда бұл жердің мұнайы су бетіне қалқып шығып жата декен деп жазады. Ал 1911 жылы 250 метр тереңдіктен мұнай фонтаны атқылаған. Міне, қызықты мәлімет, біле жүріңіздер, кезек бізде Қажымұратта. Жұмбақ. 101 жұмбақ. Көрейік. Асылдың жұмбағы қандай болды екен? Әлеулі тұр кең алаң, керегімді мен одан жазып алам көшіріп, сүртем сосын өшіріп. Тақта ма? Тақта деп ойлайсыз, қарсыластар. Бізде сол тақта деп ойлаймыз. Бізде тақта деп ойлайсыз, Нұрлыбек, сізде тақта деп ойладыңыз. Мен де солай деп ойлағам. Әлеулі тұр кең алаң, керегімді мен одан жазып алам көшіріп, сүртем сосын өшіріп. Жауабын көрейік. Тақта, дұрыс, бір ұпай сізде. Кезек бізде, Қасқырбек, сізде. Көне сөздер көмбесі. Көне сөздер көмбесі. Көрейік, тарихшыларымызға қандай сөз келеді екен. Жарғақ. Жарғақ сөзін. Жарғақ туралы мақал мәтел бар, мысалы, жарғақ құлағы жастыққа тимей дейді. Жарғақ деген ол көбінесе малшылардың киетін киімі. Ол қойдың терісінен жасалуы мүмкін, немесе құлынның терісінен. Қазақтың киімі? Киім. Көрейік жауабын. Жүнін тықырлап, қырып тастап, иілеп, өңдеген тері, түгін сыртына қаратып тіккен сырт киім. Бәрекелді, бір ұпай сізде. Нұрлыбек. Тәуелсіздік тұғырым. Тәуелсіздік тұғырым. Көрейік. Қырық жылдан астам уақыт ядролық сынақтар жүргізілген семей полигоны қашан жабылды? Бұл да бір тарихи сәт еді біз үшін. 1991 жыл қаңтар айы, ән ұсқасы 90-шы жыл желтоқсан, 91-дің тамызы, 92-ші жылдың сәуірі. Енді мен жауабым, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбегі зор, тәуелсіздік алған 91-ші жылы 29-шы тамызда. Енді бұл сұрақтан қарсыластарды да сұрап қажет емес шығар. Өте бір маңызды тарихи сәт, бәріміз бұны білуіміз керек деп өзім ойлаймын. Сонымен асылда енді жауабын көрсетсін. Әрине, бұл 1991 жылдың тамыз айы. Дұрыс, бір ұпай сізде. Рахмет. 18 миллион гектар жерге созылып жатқан семей полигоны 1949 жылы ашылды. 42 жылдың ішінде тәжірибе аймағында 456 ядролық жарылыс жасалған. 1991 жылы 28 тамызда Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев семей полигонын жабу туралы жарыққа қол қойды. Міне, асыл рахмет. Келесі бізде Қажымұрат. Тұрақты сөз тіркестері. Тұрақты сөз тіркестері. Көрейік. Қанжыған қан болсын. Бұл негізі жаңағы қан болсын деген, қанжыға деген бұл аттың қанжығасына байлау бір жағынан бұл нені. Аңшылыққа шыққанда жаңағы аң аулау барысында қанжығасына байлайды, ол соны білдіреді деп ойлаймын. Қан болсын дегенде бұл жаманшылықты білдірмейді. Жаңағы аң атып алу, қан шығару деген содан қалды. Мен солай ойлаймын. Аңшылыққа байланысты жаңағы қанжыған қарымды болсын, қанжыған майлы болсын, қанжыған қанды болсын деген сөздер мәндес сияқты деп ойлаймын. Не дейсіз, Төлеу ханым? Қанжыған қан болсын, бұлай бір айтқанда қарғыс сияқты болып естіледі. Ал негізі жаңа кім Қажымұрат дұрыс айтты, аңшылар шыққанда жаңағы соғып алған маңын, құсын қанжығасына байлайтын. Және алдынан бірінші кездескен адамға сол қанжығасынан шешіп, ол жасын беретін. Сондықтан қанжыған қан болсын деген ол жақсы тілек. Ол жалы бол.
Иә, ол тек қана аңшыға айтылмаған. Ол мына майданға жаңағы шайқасқа кетіп бара жатқан жауынгерлерге де айтылған жеңіспен орал деген мағынада. Төле ханым 4-ші айналымда қалған ойыншыға да осы сөзді айтсақ болатын шығар. Қанжыған қан болсын деп нау. Асыл қазынан табар кезде. Болады. Бәрекелді. Ал асылдың да экранға шығарар жауап нұсқасын оқиын. Ол жалық айт, жеңіспен орал деген тілек. Сондықтан бүгінгі ойыннан сіздер жеңіспен оралыңыздар деп, мен де өз тілегімді айтқым келеді. Рахмет. Ал келесі біздің ойыншымыз Қасқырбек. Тәуелсіздік тұғырым. Тәуелсіздік тұғырым. Қазақстан қай жылы Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымын басқарды? 2007 жыл, 2010, 2009, 2013 жылы. ОБСЕ деп жатамыз, е? Қасқырбек. Қазақстан Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымын 2010 жылы басқарды. 2010 жыл дейсіз. Қарсыластар не дер екен? Саммит қой, 2010 жыл. Астанада. Ол кездегі Астанада өтті. Қажымұрат, сізде 2010 дейсіз. Жауап нұсқасын көрейік. Дұрыс, 2010. Қасқырбек Мырзаға бір ұпай. Халықаралық саяси мәселелерді шешуге арналған Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы 1973 жылдан бері жұмыс істейді. Бүгінде ұйым құрамында 56 мемлекет бар. Қазақстан бұл ұйымға 1992 жылы мүше болды. Міне, бұл ұйымға да мүшелік ету, төрағалық ету, бұл да бір тәуелсіз елдің бір үлкен жемісі деп өзім есептеймін. Келесі біздің ойыншымыз Нұрлыбек. Ғылым айдыны. Ғылым айдыны. Білесіз де, ғылымға қатысты кез келген сұрақ келеді. Көрейік. Көк сағызды жан жақты зерттеп, мол өнім жинау үшін ауыл шаруашылығында пайдаланған ғалым кім? Кәрім Мыңбаев, Қаныш Сәтбаев, Зәки Ахметов, Сұлтан Қожанов. Көк сағызды жан жақты зерттеп. Сұлтан Қожанов десе, ол тарихта Сұлтанбек Қожанов деген бар, бірлік туының редакторы. Қаныш Сәтбаев ол, Зәки Ахметов. Мен А нұсқасын көрейін таңдап. Кәрім Мыңбаев деп ойлайсыз. Ал қарсыластар не дер екен? Қасқырбек. Мен Қаныш Сәтбаев деп ойлаймын. Сіз Қаныш Сәтбаев деп ойлайсыз. Оның нұсқасын көрейікші. Қажымұрат бізде Б нұсқасын таңдайды, Зәки Ахметов. Ал асыл дұрыс жауапты экранға шығара ғой. Кәрім Мыңбаев. Бәрекелді. Кәрім Мыңбаев Қазақтан шыққан тұңғыш биология ғылымдарының докторы. Ғалым көксағыздың биологиялық ерекшеліктерін зерттеп, оның сұрыптау әдістерін тапты. Бидайдың өнімділігін арттыру үшін оны тек суармалы жерлерде ғана емес, оңтүстік шығыс Қазақстан облысының жерлерінде де егуге болатынын дәлелдеді. Міне, дұрыс бір ұпай сізде. Сонымен құрметті қатысушылар, соңғы айналым жасаймыз қазір. Сондықтан енді ұпайларыңызға да қарасам, 7, 6, 5 өте жақын келе жатырсыздар. Және де бір ескертетіні осы айналымнан кейін ұпай саны аз бір ойыншымен осы жерден қоштасамыз, е? Оны ойын шартында ескерттік сіздерге. Сонымен бізде Қажымұрат. Жұмбақ. 101 жұмбақ. Ойнамақ боп еркелеп, әдейілеп ертегеп, гүлге қонды қалықтап, кіп кішкентай тікұшақ. Көбелек. Көбелек деп ойлайсыз. Қарсыластар. Нұрлыбек. Инелік. Инелік деп ойлайсыз. Қасқырбек. Мен ара деп ойлаймын. Ара деп ойлайсыз. Сонымен арамызда міне көбелек, инелік, ара тұр дейін. Асыл жауабын көрсете ғой. Инелік. Нұрлыбекте бір ұпай. Негізі гүлге барлығы қонады. Ара да қонады, инелік те қонады, көбелек те қонады. Бірақ тікұшақ деген сөз, міне Нұрлыбек өзінің логикасын қосу арқылы инелік деп дұрыс жауап берді. Кезек реті Қасқырбекте. 101 жұмбақ. 101 жұмбақ. Жердің жүзін шарлайсың, ешқайда онсыз бармайсың, көлікпен де жаяу да саралап ап таңдайсың. Қасқырбек.
Бұл енді, мен өзім ойымша жер жүзін шарлайтын теледидар, интернет деп ойлаймын. Теледидар, интернет деп ойлайсыз. Қарсыластар, Нұрлыбек. Енді аяқ киім деп ойлаймын. Аяқ киім деп ойлаймын. Нұрлыбек айтты, басты бірінші аяқ киім деп, иә? Қажымұрат. Телефон. Телефон деп ойлайсыз, иә? Көрейік. Аяқ киім дедік, телефон дедік. Жол. Ой. Көрдіңіздер ғой. Жол. Оп-оңай, иә? Оп-оңай жауабын білсек. Өкінішке қарай, опай, бізде қалады. Ал соңғы сұрақ, соңғы ұяшық. Нұрлыбек. Жұмбақты таңдаса бола ма? 101 жұмбақты таңдаса болады. Бір қызық айта кетейін көрермендерге де және сіздерге де. Егер де қазір Нұрлыбек дұрыс жауап беріп кетсе, Қасқырбек мырза, онда ойынды сізбен тоқтатамыз осы жерден, иә? Ал егер де Нұрлыбек жауап бере алмай қалса, ол сұраққа Қасқырбек мырза тетікті басып бірінші жауап беретін болса, Қасқырбек мырза екінші кезеңге өтесіз. Ал егерде бұл сұраққа ешкім жауап бермей қалса, немесе Қажымұрат дұрыс жауап беріп қойса, онда сіздерге қосымша асыл кез келген өзі бір сұрақ шығарады, соған жауап беру керек болады. Келістік қой, иә? Жақсы. Ал 101 жұмбақ асыл. Көтеріліп теңізден аспанға биік барамын. Биіктен қайта түскенде өңі кірер даланың. Жауап. Бұл мен ойымша күн деп ойлаймын. Күн деп ойлайсыз. Күн. Қарсыластар. Көтеріліп. Бұл жауын, жаңбыр. Жауын, жаңбыр. Қажымұрат. Жаңбыр. Жаңбыр. Сонымен. Жаңбыр, Нұрлыбек, мына жерде тұр ғой, міне көтеріліп теңізден аспанға биік барам, бұл бу ғой. Бу болып қайтадан міне биіктен қайта түскенде өңі кірер даланың. Иә, шаңы басылып, гүлдің, жапырақтың өңі ашылып. Десе де ойын енді өте тартысты болды, иә, Төлеу ханым, не дейсіз? Иә, жақсы болды, бірақ мына кісілер көбіне мына ғылымға шүйлігіп, ғылыммен көп көбірек шұғылданатын адамдар ғой, тереңге кетеді, күлкіні де ұмытады, мына маңайымызда бізді де ұмытады, қабақтарын түйіп алып. Кәдімгі бір археологиялық қазба жасағандай, кәдімгі біздің заманымыздың дәуірі деп, біздің заманымызға дейінгі деген сұрақтар келіп жататын, бұрында ұлттық бірыңғай тестілеуде міне. Сондықтан кейбір нәрсе тіпті сұрақтың жауабында да тұрады. Бұл жерде қатты бір ғылым айдынына қарай кетіп қалдыңыздар енді, шыны керек. Сонымен ойын нәтижесі бізде Қажымұратта 7 ұпай, Қасқырбекте 7 ұпай және де Нұрлыбекте 6 ұпай. Ойын шартына сәйкес біз Нұрлыбекпен осы жерден қоштасамыз. Нұрлыбек, айтар ойыңыз болса, пікіріңіз, сезім қалай? Енді асыл қазына деген мынау шоу бағдарламасына алғаш қатысып отырмын. Сондықтан алған әсерім өте керемет. Мынау қарсыластарыма, әріптестеріме сәттілік. Жеңіске жетіңдер. Сіздерге де рахмет, бүгін қызықты сұрақтар ойластырып, мынау басымызды біздің өте қатырып қойғандарыңызға. Ал енді ғылым жағына келсек, сол жағы бізге кішкене дұрыс екен. Ал мынау логикалық келді жаңағы жұмбақтар, немесе мақал мәтел әлі оқу керек екен. Сондықтан рахмет. Сізге де рахмет, Нұрлыбек мырза. Ал біз Қажымұрат және Қасқырбекпен үшінші кезең кім жүйрікке өтеміз. Алдымызда үшінші кезең «Кім жүйрік?» Бұл кезеңде тапсырманың жауабы неше әріптен тұратыны экранда көрсетіледі. Мониторға мақал мәтел жасырылады, сонымен қатар жұмбақ та жасырылады. Яғни экранда сөйлемнің толық нұсқасы көрсетілмейді, тек қана санаулы әріптері экранға шығарылады. Ал қалғаның өздеріңіз табасыздар. Бұл кезеңде үш тапсырманы, яғни екі мақал мәтел немесе сөз тіркесі және бір жұмбақ жасырылады. Кезеңнің аты айтып тұрғандай, жүйріктік танытып, кім бірінші батырманы басса, сол қатысушы жауап беруге мүмкіндік алады. Сонымен дайынбыз ба? Дайынбыз. Дайынбыз. Үшінші кезең «Кім жүйрік?»
Міне, асыл бізге жұмбақ жасырғалы тұр. Яғни, оның жауабы 8 әріптен тұрады. Жұмбақ тоқиын. Жіп жіңішке денесі ортасында шегесі. Жіп жіңішке денесі ортасында шегесі. Және де әріптерді шығарамыз көмек болу үшін. Бұл жұмбақтың жауабы, міне, экранда тұр. Қасқырбек. Қарындаш. Қарындаш деп ойлайсыз. Асыл. Қарындаш, дұрыс, бір ұпай сізде. Сұрақ, яғни экранға шығарайық әріптерді. Бұл енді жұмбақ емес, бұл жерде мақал жасырылған. Қасқырбек. Ел іші алтын бесік. Ел іші алтын бесік. Ашайық. Ел іші алтын бесік. Бәрекелді. Енді құтты болсын айтып жатыр. Себебі енді бізде өзі үш сұрақ жасырылады. Десе де енді Қажымұрат нөл ұпаймен кетпесін деп көрейік. Үшінші сұрақты да жасырып. Бұл жерде мақал. Мә, Қасқырбек мырза, сіз Қажымұрат бағына сізге кішкене ұпай жинақтап алсын деп тетікті кейіннен басып еді. Сіз деген Қажымұратқа мүлдем жол бермей жатты. Сонымен? Жолдасы көптің. Жолдасы көптің. Олжасы көп. Олжасы көп. Өмірде достарыңыз көп пе? Көп, Құдайға шүкір. Қай досыңызға сәлем жолдайсыз? Осы бір республикалық арнаны пайдаланып, бір қызылордалық достарыңыздың аттарымен сәлем жолдап қалдыңызшы? Мен өзімнің сыныптастарым Мұқтарға, Бақтиярға және Нұрлыбекке және Болатқа, әсіресе Бақтияр мырзаға осы жігіттерге сәлем жолдайым және группаластарым Жарқынға, Мәуленге, Сейілханға, жалпы группаластарыма, достарыма сәлем жолдайым. Достары, класстастары, группаластарына міне сәлем жолдаған Қасқырбек үш ұпай еленді. Жауабында көрейік енді міне. Дұрыс. Жолдасы көптің, олжасы көп. Құрметті көрермендер, әсіресе Қасқырбектің достары, көрдіңіздер ғой. Бұйырса, асыл қазынадан олжамен қайтайын деп жатыр. Әрине, асыл қазынадағы жасырылған сұрақты табатын болса. Енді ұпайды көріп тұрмыз, 3-0 болып тұр, ә, Қажымұрат. Ойын қалай өтті? Кішкене сіз бірінші айналымда да алда, екінші айналымда да алда болып, үшінші айналымға келген кезде кішкене босаңсып қалған сияқтысыз. Әлде қалай? Әлде мақал мәтер жұмбақ кейін болды ма? Кішкене мынандай сканворд сияқты түрі маған кішкене өзіме қиындау, иә. Адам әртүрлі жағы болады ғой. Сондықтан енді әріптесім алыстан келіп отыр. Қоржыны босқа айтпасын деп тілеймін. Қоржыны қанжасын байлансын. Сәттілік тілеймін. Әмин, айтқаныңыз келсін. Бәрекелді. Төлеу ханым, сіз үшін үш кезең қалай өтті? Негізі ойын өте жақсы өтіп жатыр. Оның ішінде тек қана мына көрермендер үшін емес, мына біздің тарихшыларға да мына бүгінгі ойыннан алған мағлұмат көп деп ойлаймын, иә. Мысалы үшін әркім өзі ішінен осы ойынға қатыса тұрып әлдеқандай бір қорытынды да жасады. Мысалы үшін Қажымұрат жаңа өзі айтты, мен мына сканворд жағына шорқақтау екенмін деп. Сондықтан келешекте көбірек осы сканвордты шешіп, сөз жұмбақпенен айналысып көріңіз. Ол да өте бір жақсы жаңағы ақылды, білімді толтыратын бір құрал. Ал енді мына Қасқырбекке келетін болсақ, атына заты сай жігіт екен. Айтты ғой, атымды қасқыр қойған, сондықтан енді сол қасқырлығын көрсетіп шықты ақыры. Жолсып жұлысып кеп, мәреден бірақ шықты. Құттықтаймын. Қажымұрат, енді ойында жеңілсеңізде, өмірде жеңілмеңіз, тек қана сәттілік, тек қана алға. Рахмет. Сіздерге де сәттілік тілеймін. Осы бағдарлама арғарай өте жоғардан көріне берсін деп тілеймін. Әріптестеріме де, сізге де сәттілік тілеймін. Рахмет. Тек қазақтың мәдениетін, қазақтың тарихын, қазақтың рухын оятатын бағдарлама болсын деп тілеймін.
Яқ, қортынды сәткеде жетіп қалдық. Бүгінгі ойнымыздың үш кезеңі бойынша үздік шыққан ойыншымызды құттықтаймыз. Ол бізде Қасқырбек. Бізде соңғы айналып, ол асыл қазына деп аталады. Яғни, мен бір ғана сұрақ оқимын. Сол сұрақтың жауабы біздің асыл қазынада жасырылған. Соны табуыңыз керек. Егер де сіз оны тапсаңыз, сіз біздің ойынның толық жеңімпазы атанасыз, және де асыл қазына естелік сыйлығымен марапатталасыз. Егер де жауапты таппай қалсаңыз, өкінішке қарай сыйлық бізде қалады. Келістік пе? Келістік. Олай болса, төртінші кезең асыл қазына. Сонымен біздің қазынамызда жасырылған зат мынадай. Алысты жақындатып, жақынды алыстататын құрал. Фотографтар суретті өңдеу кезінде пайдаланған. Ертеректе отты тұтандыру үшін де қолданған. Сонымен біздің сандықта не жасырылды деп ойлайсыз? Бұл оңай сұрақ. Бұл кәдімгі біз өзіміз қолданып жүрген линза. Линза дейміз. Линза енді жалпы ол әйнектің атауы. Нақтырақ айтсақ, сіз жақын келген сияқты, сіз бірінші өзіңді көріп алайын десем. Мына жақындатсаңыз, линза мына қолыңызға ұстап, көбінесе бұрындары көз көрмейтін адамдар былай қашықтатып жақындатса, ана көрінеді қашықтап. Жақсы, ол көзілдірігіңізде сізде линза тұруы мүмкін. Ал арнайы құрал өзі, сол құралдың атауы. Сіз біліп тұрсыз. Андай ұстайтын жер бар, домалақ. Түсінікті. Иә. Оны не дейміз енді? Қызылордалықтар мүмкін линза дейтін шығар. Біз енді әйнек линза деп атаймыз оны. Нақтырақ. Ғылыми атауы бар бізде. Бұл лупа деген құрал. Лупа деп ойлайсыз, иә? Иә. Енді қазақшалап айтқанда біз бұны үлкейткіш әйнек деп жатамыз ғой, Төлеу ханым, лупаның қазақшасы. Ғылыми тілде лупа деп аталады. Қазақша үлкейткіш құрал. Көрейік. Сонымен міне, сіз маған үлкен Қасқырбек боп тұрсыз дейін бе? Лупа, бәрекелді. Асыл қазына жеңімпазы сіз болдыңыз. Рахмет. Төлеу ханым, бүгінгі ойын өрнегі қалай өтті? Жақсы өтті. Осы қай ойынымыз болмасын, ақпараты мол, мазмұнды ойындар. Оның ішінде мынау бізге ойынымызға қатысуға келіп жатқан ер жүрек қатысушыларымыз да керемет азаматтар. Содықтан бірде бір ойынды жаман өтті деуге болмайды. Бүгінгі ойында сол деңгейде өтті жақсы деген. Жақсы деген баға қоясыз ғой, иә? Лупаны 1250 жылы ағылшын өнертапқышы Роджер Бэкон ойлап тапқан. Рим императоры Нерион сахналық қойылымдарды көру үшін бағалы тастардан лупа жасаған. Міне, көрдіңіз ғой. Сіз үшін ойын қалай өтті, Қасқырбек? Ойын өте тамаша өтті. Менімше тартысты өтті. Менде жаңағы екінші турдан кейін қобалжып, өте алмай қалам ба деп. Бірақ енді ойынның бір жеңімпаз болу керек. Сондықтан әріптестерімде жақсы дайындалып келген екен. Жалпы осы асыл қазына ойынын арнайы сонау Арал өңірінен келіп, сіздердің жалпы қазақ халқының гауһар дүр маржандарын теріп көрсетіп атқанына теле бағдарламаларыңызды өте жоғары бағалайым. Қасқырбек мырза, енді сізді де бір еске түсіріп тұрмын. Сіз жалпы хабар арнасында өтетін интеллектуалды жобалардың ешқайсынан қалмайтын сияқтысыз. Миллион кімге бұйырады бағдарламасында сіз қатыстыңыз ғой. Иә, мен 2018 жылдың қазан 42 айында Алматы қаласында миллион кімге бұйырады бағдарламасының 6-шы шығарылымына қатысып 90 мың жүлдемен қайттым. Төлеу хан, көрдіңіз ғой, бірде бір интеллектуалды сайыстан қалмайды, және де ол жерде міндетті түрде жеңеді екен. Қасқыр десе қасқыр, иә? Қасқыр десе қасқыр екен, мен сізге әбден қосыламын. Бүгінгі ойын Қасқырбек үшін өте сәтті болды. Қанжығаңыз қан болып қайтасыз ауылыңызға. Бәрекелді, келіңіз, марапаттайық сізді. Міне, бұл әдемі диплом асыл қазына телевизиялық интеллектуалды жобаға белсене қатысып, мемлекеттік тіл мен мәдениетті дамытуға қосқан үлесі үшін табыс етіледі. Қасқырбек Күзембайға құтты болсын. Әхмет.
Және де мынау біздің сандықтағы, яғни асыл қазынамызды тапқаныңыз үшін естелік сыйлық. Сонымен қатар жастар театрына 2 билет. Кез келген қойылымына қатысаласыз. Міне, қадірлі көрермен, бүгінгі асыл қазына интеллектуалдық бағдарламасы осымен аяқталады. Әріптесім Асыл екеуіміз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Бүгінгі бағдарламаны ақын Шәңгерей Бөкеевтің өлең жолдарымен қорытындыласақ. Оқысаң білім қорын білім асар, көңілдің кіршік басқан көзін ашар. Білім алаңы асыл қазына бағдарламасында қайта жүздескенше. Ой, рахмет, Асылжан. Көріскенше, күн жақсы, құрметті көрермен. Сау болыңыздар.